2022 жылғы 23 қарашада Өскемен қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінде 100 күйдің тарихы жобасы аясында Ағайынды Абдуллиндер музыкалық училищесінің жетіген аспабының оқытушысы Гүлайым Талаптанованың қатысуымен күй тілімен сөйлеген музыкалық танымдық кеш өтті. Кеш қонағымен оқушылар сұхбат жүргізіп, өмірі мен шығармашылығы, жетіген аспабының шығу тарихы мен ерекшелігі жайлы әңгіме өрбітті. Бұдан соң Гүлайым ханым жетіген аспабында мектеп сахнасында алғаш рет күй орындап берді. Мектеп оқушысы Айсу Жалымқызы атақты музыкант, күйші, дирижер Нұрғиса Тілендіұлы туралы, ал Айназ Бекмұхамбет аққу күйі туралы қызықты фактілермен бөлісті. Дәл осы аққу күйін жетіген аспабында Гүлайым Талаптанова және қосымша білім беру педагогы Ержан Шайзыратұлы қос домбырада ойнап, күй құдіретін көрермендерге өте әсер етті. Мейманға кеш жүргізушісі Бекзат Мырзаканов дәстүр бойынша сан сұраққа бір жауап айдарында блиц сұрақтар қойды. Бұл тұста көрермен Гүлайым ханымның жетіген аспабына заманауи шетелдік әндердің кавер нұсқаларын салсам деген ойы бар екендігін білді.